Сәлем, достар! Бұл мен, есімім Әйгерім. Бүгін сіздерге өзімді және менің отбасымды таныстырғым келіп отыр. Өзім 90-жылғымын және де қайнымды таныстырғым келіп отыр. Қазіргі таңда балам болып кеткен Азамат төртінші класс, одан кейін Айсу бірінші класс, Томирис 3 жас, садикке барды және де ең кенжесі 1 жас. Бала шағаның бәрін таңғы астарын бергеннен кейін садикке, мектепке шығарып саламын. Мінекей, менің жолдасым 88-жылғы Кенжебек. Көп сторис, видеоға түсе берген ұната бермейді. Өзім қара шаңыраққа ең кенже келін болып түскеннен кейін қолымызда денсаулығы жоқ атамыз бен қайнағамыз бар. Осы кісілерге күтімін жасап та қарап жатырмыз. Негізі мен Керей әулетіне келін болып түстім, көп балалы отбасына. И менің жолдасым 10-шы, ең кенже келін. Қара шаңырақтың түтінін ешқандай қисайтпай, түп түзу қылып шығарып отырған келіндеріңіз мен боламын. Мамандығым негізі фельдшер, медицина жағы. Өзім системаны да сала беремін, осындай құлақты да тесе беремін. Жаман жақсы көретін сүйікті істерімнің бірі. Және де өзім негізі Ұлы жүз Жалайырдың қызымын, 90-жылғымын, қазіргі жасым 33-те. Арасында осындай өзімше луктарымды да көрсетіп